Қайырлы күн қыздар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз сіздермен осындай керемет болып шығатын карамельный алма дайындайтын боламыз. Балапандарыңыз өте сүйсініп жейтін болады. Қазіргі таңда алманың нағыз сезоны. Міндетті түрде жасап, видеоның соңына дейін қараңыздар. Ал енді дайындығымызды бастаймыз. Менімен бірге жасаңыздар. Ыдысымызға суымызды құйып, оның үстіне шекерімізді салып, отқа қоятын боламыз. Алмаларымызды осылай жуып, тазалап, осылай кептіруге қойып қоямыз. Кеуіп тұру қажет. Енді менде осындай сушидің таяқшалары, өзіңізде қандай палышка болсын бола береді. Осылай ортасына қадап, шығып кетпейтіндей қылып, барлығына кіргізіп қадап шығамыз. Енді шекеріміз бен суымыз қайнағаннан соң өзіңіз қалаған бояуыңызды қосып, осылайынан сироп бола бастайды. Осылай термометріңіз болса, осылай өлшеп отырсаңыз болады. Бізге керекті ең жоғарғы градусы 145-150 градус болу қажет. Осылай қайнағаннан бастап бақылап отырамыз. Міне бізде уже почти дайын. Көпіршіктеріміз осылай майда көпіршіктеріміз көбейіп шыққанда уже дайын деген сөз. Енді осыны термометріңіз болмаса, егер тағы бір тексерудің жолын айтатын болам, ыдысымызға мұздай су құямыз. Сонан соң қасығымызбен алып, сол мұздай судың ішіне құямыз. Сол кезде массамыз жан-жаққа шашырамай сол күйінше қатып түссе, онда дайын деген сөз. Оп-оңай балапандарыңызды осылай жасап қуантсаңыз болады. Міне осылай шығуы қажет. Енді осы дайын болған массамызды оттан түсіреміз да, сол ыстықтай күйінде алмаларымызды тез-тез бірінен соң бірін батырып, осындай менде силикон коврик, пергаментке де қойсаңыз болады, тегіс жерге қойып қатыратын боламыз. Бір айтатын жағдай, тез-тез жасамасаңыз, сиропыңыз қатып қалуы мүмкін. Сол үшін тез-тез жасап алу қажет. Егер рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп, лайктарыңызды басып қойыңыздар. Алда да талай жақсы рецепттер шығаратын боламын. Ас болсын.